Уақып деген не? Уақып деген сөз қазақтың сөзінде бар сөз. Міржақып Дулатов, Ахмет Байтұрсынов секілді бабаларымыз уақып деген сөзді қолданған. Уақыптың мағынасы қандай да бір мүлікті иесі тарапынан қоғамдық және хайыр ихсан мақсатында мәңгілікке арнап атауы. Яғни мысалы мынадай. Мәселен, біреудің жері бар. Сол жерді Алланың разылығы үшін мешіт салсын деп атайды. Соны уақып қылдым дейді. Яғни сауабы маған тиіп тұрсын, сауабы маған жетіп тұрсын деген мақсатпен бір Алланың разылығы үшін сол жерді не қылады? Атап береді. Мұсылман тарихында бұның мысалы өте көп болған. Мәселен, кейбіреулер өзінің жиған дүниесін, өзінің жиған қаражатын мен дүниені өткеннен кейін сауабы жетіп тұрсын деп қаражатты бір кісіге арнайы тапсырып, кедей кепшікке, пақыр міскінге ас беріп тұрыңдар деп тастап кететін болған. Біреулер мешіт салып кететін болған, уақып қылып. Біреулер медресе салатын болған, уақып қылып. Не қылсын, сауабы дүниені өткен соң маған келіп тұрсын деп. Біздің жеріміздегі уақыптың ең көркем үлгісі қазіргі Түркістанда тұрған Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың кесенесі. Мән беріп кесенені зиярат еткен кісі болсаңыз, сіз көресіз. Ол жерде тұрған кесене тек Қожа Ахмет Яссауидің несі емес, кесенесі ғана емес. Ол жердің ішінде несі бар? Намаз оқитын намазханасы бар. Ол жердің тамақ беретін асханасы бар. Ол жердің ішіне кірсеңіз құдығы бар, су алатын. Ол жерге кірсеңіз шәкірттер дәріс алып, Алланы зікір етіп, құлшылық еткен жерлер бар. Бұлардың барлығы нені білдіреді? Бұның барлығын кезінде Ақсақ Темір соның барлығын уақып етіп салған. Одан басқа біздің бүкіл қазақтың ханы, биі, не бір батырларының барлығы сол Қожа Ахмет Яссауидің маңайында жерленген. Бұл біздің еліміздегі несі бір көрінісі. Дедік, уақып өз қолыңыздағы еліңізге болған нәрсені, болған дүниені, мүлікті адамдарға пайдасы тиісін деп бір Алланың разылығы үшін атауды айтады. Аталған малды айтады, уақып мал деп.